Наурыз мерекесі қарсаңында Қызылжарда Ерік Асқаровты еске алуға арналған республикалық ақындар айтысы өтті. Еліміздің түкпір-түкпірінен барған 22 ақын сахнада сөз сайыстырып, жыр додасының көрігін қыздырды. Айтысқа Әселхан Қалыбекова, Қонысбай Әбілов секілді айтыс майталмандары қазылық етті. Ақындар аламанда шығыс қазақстандық Серік Құсанбаев оза шауып, бас жүлдені еленсе. Бірінші орын оңтүстіктен келген Маржан Ешжановаға бұйырды. Жалпы соңғы жылдары солтүстікте ақындар айтысы жиі ұйымдастырылып жүрген айта кету керек. Бұл ұлттық өнер кенжелеп қалған өңірдің рухын көтеруге оң әсер етері сөзсіз. Еліме жырдың майын асатайын жегенде Есенейдің соғымынан. Солтүстікте тұлғасын қадірлейді, айналып еріктейтел қоңырынан.